Армыстар ардақтағайын эфирді ендіксі ақпараттық сараптамалық қортынды бағдарламаса. Өткен жұма жадымызда қалайша жаңғырды, өңірдегі басты жаңалықтардың өрнек қандай. Бұл турасында алдағы жарты сағат көлемде баяндайтын боламыз, алдымен аптағы арқа болған ақпаратқа шолу жасайық. Ақмылалықтар Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздер күнін атап өтті. Облыс әкімі Ермек Маржықбаев пен мемлекеттік мекеме басшылары Бурабай, Зеренді, Қорғалжын аудандарының туристік әлеуетін талқылап, жаз айларына дайындық барысын пысықтады. Аймақта күннің соңғы шуағы атты қысқаметражды фильмнің түсірілімі басталды. Қазақ күресінен өткен облыстық сайыста Ақмола барысы анықталды. Жаңа туристік маусымда Бурабай кентінде кіші архитектуралық мүсіндер орнатылып, ағаш көшеттерін отырғызу, велосипед жолдарын төсеу жұмыстары іске асырылады. Ақмола облысының әкімі Ермек Маржықбаев пен мемлекеттік мекеме басшылары Бурабай, Зеренді, Қорғалжын аудандарының туристік әлеуетін талқылап, жаз айларына дайындық барысын пысықтады. Сондай-ақ облыс әкімдігі аппаратының кеңесінде көктемгі тазалық айлығының нәтижелерімен атқарылу барысы бағамдалды. Күн тәртібіндегі бірінші мәселе өңірдің туристік әлеуетінің даму жайы. Шушенск қаласы маңында өңір табиғатын тамашалауға арналған биіктен бақылау алаңы жобаланыпты. Бурабайда жол бойы кемпингтердің де саны артады. Жайлау этноауылы маусымдық жұмысын бастады. 20 шақырымнан астам велосипед және жаяу жүргіншілер жолы төселді. Зеренді мен Қорғалжын аудандары да назардан тыс қалмайды. Аталған өңірлерде жол құрылысы мен туристік нысандар салу ісіне басымдық берілген. Айнакөл мен Шортан көлін жағалай 28 километр велосипед жолы және 27,6 километр жаяу жүргінші жолы төселді. Кенесары үңгірі, Абырай соқпағы, табиғат аясында, Оқжетпес шыңы мен Көкше тауы деп аталған туристік 5 бағыт бойынша жол сілтегіштер, үш тілдегі ақпарат жазылған тақталар орнатылды. Жуырда ғана жайлау киіз үйлер кешенінен құралған этноауыл жұмысын бастады. Облыстық қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің жаңа басшысы Айнагүл Мусинаға туристік аймақтардағы қоғамдық тамақтандыру мекемелерінің тазалығын бақылауға алу тапсырылды. Өңірде визит Ақмола ұялы қосымшасы 2 ГИС карта жүйесі енгізілді. Алайда оны қолданарға ұялы байланыс сапасы да тиісті деңгейде болуы қажет, деді өңір басшысы. Келесі түйін қоқыс қалдықтары. Бурабайда қайта өңдеу қоқыс жәшіктерінің саны арттырылды. Өңірде туристік полиция бөлімі құрылған. Жергілікті полиция қызметіне қоқыс қалдықтарына немқұрайлы азаматтарды әкімшілік жаза тарту, жалпы жағдайды жіті бақылауға алу тапсырылды. Осы жерге жиылған барсаларыңыз жағажайдағы ахуалды жақсы білесіздер. Барлық қоқыс жәшіктері түске дейін толып қалады. Бурабайдағы барлық коммуналдық қызмет мекемелерімен кездесіп, жаңаша жұмыс жүргізуді талап етіңіздер. Бұлай жалғастыра беруге жол жоқ. Есеп беруіміз жақсы. Оны істедік, мұны қолға алдық дейсіздер. Ал іс жүзінде біздің жұмыстың көшедегі көрсеткіші мынадай. Шұғыл шара қолданыңыздар. Табиғат байлығын қорғалмай тазалықты сақтау өңірдің тұрғын үй шаруашылығы саласының мамандарына жүктелген міндет. Бұл ретте облыс әкімі өңір тұрғындарының көкейінде жүрген бірқатар сауалдарды ортаға салды. Мысалы, өңірде әлі күнге дейін ағаш отырғызу жүргізіліп келеді. Қарағай мен Шырша көшеттерінің 50% қурап қалуда. Себеп тиісті уақыт пен температура талаптарын сақтамау. Ағаш көшеттерін ең әрі кетсе 10 мамырға дейін егу қажет. Облыс әкімі қалған көшеттерді күзде егуді тапсырды. Ағымдағы жылдың 8 сәуірі мен 10 мамыр аралығында облыс аумағында тазалық айлығы өтті. Жыл сайын елді мекен аумақтарында коммуналдық тазалықты қамтамасыз ету мақсатында қомақты бюджет қаражаты бөлінеді. Биылда аудан мен қалалардың әкімдері 2 миллиард 371 миллион теңге бөлінген. Жергілікті аумақтарда тиісті байқау негізінде осы қызметті атқаратын бизнес субъектілерімен келісімшарттар жасалған. Облыс әкімі Ермек Маржықбаев өзге өңірлердегі тазалық айлығын өткізу нәтижесімен де танысты. Оған 74.419 өңір тұрғыны қатысқан, 279.000 текше метр қоқыс шығарылып, 40.000 түп көшет отырғызылыпты, 278 өз бетімен заңсыз үйілген қоқыс жойылыпты. Осылай жалғаса беретін құрғақ есептің өңір тұрғындары пікірімен үйлеспейтінін айтқан облыс әкімі Ермек Боранбайұлы өңір басшыларына аудандарға өз жұмыс сапары барысында түсірілген фотосуреттерді көрсетті. Алдағы туристік маусымнан Ақмола облысының күтері мол. Туризм басқармасы Ресейдің іргелес орналасқан ірі қалаларында әлеуметтік желілер арқылы жарнама жүргізуде. Осы тақылеттес жұмыс мұнайлы батыс өлкені де қамтиды деп жоспарланған. Оның үстіне биыл өңірдегі санаторийлер қызметі жанданып, көкше жеріне жолдама алған ел азаматтарының саны артыпты.
2018 жылы Ақмола облысына 1,1 миллион турист келіпті. Бұл көрсеткіш 2025 жылға дейін 3 еселену тиіс. Бүгіннің өзінде алыс-жақын шетелдермен ел өңірлерінен Бурабай өңіріне қызығушылық артып отыр. Мысалы, Батыс Қазақстанның Ақтөбе, Атырау қалаларынан Ақмола облысына ұшып келетін барлық әуе рейстері күз айларына дейін бос емес. Өңір әкімі Ермек Маржықпаев осы және өзге де мәселелерді ескеріп, өңірдің туристік логистикасын арттыруды тапсырды. 4-ші маусым Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздер күні. Биыл мемлекет үшін өте маңызды құндылықтар болып саналатын рәміздерімізге 27 жыл толып отыр. Төл мерекемізге айналған айтулы күн аясында ұйымдастырылған іс-шараға қатысқан облыс әкімі Ермек Маржықпаев мемлекеттік рәміздеріміздің еліміз үшін маңыздылығына тоқталып, барша қауымды мерекемен құттықтады. Тәуелсіздігімізді алып, ел болып, етек жеңімізді жиған кезде қазақты қаза кетіп көрсететін белгілерімізді анықтау аса маңызды қадам болды. Сөйтіп, 1992 жылдың 4-ші маусымында Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері туралы конституциялық заң қабылданды. Осы заңға сәйкес, жыл сайын 4-ші маусым елімізде мемлекеттік рәміздер күні деп мерекеленді. Әнұран, елтаңба, байрақ – тәуелсіздіктің қасиетті символдары, ажырамас бөлігі. Егеменді еліміздің мемлекеттік рәміздері күнімен құттықтаймын. Мемлекеттік рәміздер халқымыздың ұлттық салт-санасын, арман тілеген, рухын жеткізетін ерекше құнды белгілер. Себебі Қазақстан әлемдік аренадағы әрбір жетістігі көк туымыздың қалықтауымен және мемлекеттік ан-ұранымыздың шырқалауымен танылады. Мемлекеттік рәміздер күніне орай облыс орталығының басты көшелерінде мемлекеттік туымызды желбіреткен автошеру ұйымдастырылды. Сонымен қатар әнұранымызды шырқатып, еліміздің туын көктен түсірмей жүрген әр сала үздіктері мен оқуда озат студент жастарға Ақмола облыс әкімінің алғыс хаттары табысталды. Солардың арасында Көкшетау техникалық институтының 4-ші курс курсанты Нұрғиса Тәжібаев та бар. Рәміздердің біз үшін өте маңызды зор. Және жастардың атынан сіздерді бүгінгі рәміздер күнімен шын жүректен құттықтап, сіздерге зор денсаулық, мол бақыт, қажымас қайрат тілегім келеді. Рәміздеріміз әрқашан биіктерден көрініп, әлемдік ареналарда желбірей берсін. Біз жастар сол үшін атсалысайық. Біз тәуелсіздікке аңсап, зарығып жеттік. Енді сол тәуелсіздіктің қасиетті рәміздерінде ерекше қадірлеуіміз, қастерлеуіміз керек. Тәуелсіздігіміз тұғырлы, егемендігіміз еңселі болу үшін біз өз елімізбен туған жерімізді, отанымызды ардақ тұтуымыз қажет. Оның ең алғашқы қадамы мемлекеттік рәміздерді құрметтеуден басталады. Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздер күнінде көкшетаулық 70 отбасы жаңа пәтер кілтін иеленді. Қоныс тойын тойлаған бақытты жанұялар қатарында көпбалалы және жалғызбастанылар, балалар үйінің тәрбиеленушілері, өзге де баспанаға қол жетпей жүрген тұрғындар бар. Облыс әкімі Ермек Маржықпаев жаңа қоныс иелерін қуанышымен құттықтап, алдағы уақытта да бұл бағыттағы жұмыстың қарқынды жалғасатынын жеткізді. Сарыарқа шағын ауданы шаттық күйімен тебіренеді. Айтанып жаңа үйлер бой көтерген шағын ауданнан бүгін 70 отбасыға пәтер кілті бұйырды. Жылдар бойы кезекте тұрған азаматтардың әлеуметтік жағдайы ескерілді. Олардың қатарында 10 баланың анасы Светлана Қадырханқызы да бар. 14 жыл осы үй кезегінде тұрдым, 2004 жылдан бері. 8 ұл, 2 қыз балам бар. Ең кішім 19-да қазір. Квартираны барлығы да тар жерде өсіп өнді. Көп деген қиыншылықтар көрдім, бірақ та енді қиыншылықтардың бәрі артта қалды деп ойлаймын. Өңірде 400-ге жуық көпбалалы ана пәтер кезегінде тұр. Облыс басшылығы ақ жаулықтылардың көңілін күпті қылған мәселені ескерусіз қалдырмайды. 7-20-25 бағдарламасы қарқын алып, таудың сеңінде қатып қалған пәтер кезегі едәуір ілгері жылжыды. Биылдың өзінде көкшетаулықтарға 470 пәтер табысталады деп жоспарланып отыр. Құрметті жерлестер, сіздерді көптен күткен қуаныштарыңызбен, қоныс тойларыңызбен құттықтаймын. Қуанышқа орай облысымыз 7-20-25 жаңа тұрғын үй ипотекалық бағдарламасына белсенді қатысып, біздің өңірде тұрғын үй құрылысына зор серпін берілді. Бүгінгі тамаша күнде қоныстарыңыз құтты болсын, шаңырақтарыңыз бақ-береке келсін. Облыс басшысы Ермек Боранбайұлы әрқайсысы 40 пәтерлі қос үйдің кілтін үлестіріп, құрылыс сапасын бақылады. Әлеуметтік аз қамтылған тұрғындар сапында балалар үйінің 16 тәрбиеленушісі де баспаналы болды. Ал көпбалалы отбасылардың балғындары жаңа 3 бөлмелі пәтерде асыр салмақ.
Баспана көппалалы отбасылардың талай жылдар бойы армандаған көптен күткен бақыты. Бұл ретте бақыт әлбетте пәтерсіз, қара шаңырақсыз болу мүмкін емес. Сарыарқа шағын ауданындағы 70 отбасы бүгін міне осындай жаңа бақытты отбасылардың қатарына қосылып отыр. Ал қоныс құтты болсын, кіріңіздер. Айнұр Есләмқызы 10 жыл бойы пәтер жалдап, өзгенің босағасында 6 балапанын бағып қағыпты. Қуанышқа кенелген атана ақ дастархан жайып, қоныс тойын тойлауда. Бүгін өте қуаныштымыз. 10 жыл бойы күткен баспанаға бүгін ие болып отырмыз. Арманым орындалды. Қуаныштымыз балалармен бірге. Көкшетауда жыл соңына дейін тағы 6 үй құрылысы аяқталып, әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға үлестіріледі. Бұдан бөлек 4 жаңа ғимарат тұрғын үй құрылыс жинақ банкі салымшыларына арналып отыр. Бүгінгі таңда Шучы-Бурабай курорт аймағында Бурабай және Шортан көлдерін тазарту жұмыстары қолға алынбақ. Бұл іске бүгінде шетелдік инвесторлар қызығушылық танытуда. Облыс әкімі Ермек Маржықпаевпен өткен кездесуде Финляндия елінің 3 бірдей компаниясының өкілдері қатысып, курорт аймақтың көлдерін жаңа технологиялармен тазарту жұмысын ұсынды. Қонақтарға Бурабай және Шортан көлдерін механикалық жолмен тазартуды көздейтін жұмыс жобасының үлгісі көрсетілді. Мамандардың айтуынша аталған технология қоршаған ортаға зиян келтірмейді. Әрі көлдегі су көлемінің артуына ықпал етпек. Көл түбіндегі лайды жерасты снарядтар арқылы және арнайы қондырғылардың көмегімен шығару жоспарланып отыр. Айта кетейік, курорты Бурабай аумағындағы аталмыш көлдер 1922 жылдан бері бірде-бір рет тазартылмаған. Аталған жобаны жүзеге асырумен айналысатын компания мемлекеттік сатып алулардың бірыңғай ұйымдастырушысымен анықталатын болады. Жергілікті атқарушы орган жұмысының сапасына мониторинг жүргізеді. Кездесу барысында финляндиялық компаниялардың өкілдері жобаға байланысты алдағы уақытта өткізілетін байқауға қатысуға ниет білдірді. Облыс әкімі Ермек Маржықпаев Аршалы Целиноград аудандарында жұмыс сапарымен болды. Аймақ басшысы бірқатар әлеуметтік нысандарды аралап, жергілікті билік өкілдеріне тиісті мақсат міндеттер жүктеді. Облыс әкімінің жұмыс сапары шағын ауыл Қостомардан басталды. Өңір басшысы ауылды жерлердің дамуына баса екпін қойып отыр. Қазір Қостомарға 19 шақырым су құбыры тартылып, 374 миллион теңгеге ауылішілік жол жөнделмек. Ауылдағы негізгі мектеппен медициналық пункт 2015 жылы ашылыпты. Өңір басшысы бұл нысандарды күтіп ұстау қажеттігін айтты. Сондай ақ Аршалыда ауыл ел бесігі жобасы аясында бірқатар кешенді шаралар қолға алынбақ. Аудан бойынша жол мектеп құрылыстары қолға алынады. Сондай-ақ Жібек жолы ауылының дамуына 4 миллиард теңге бөлінбек. Қаржыны тиімді игеріп, тиісті жобалау құжаттарын уақытылы әзірлеу керек. Бұл қадамдар өңір тұрғындарының өмір сүру сапасын арттыруға елеулі ықпал етеді. Ауылда демалуға аңсары ауған елорда тұрғындарын Аққайың демалыс орталығы киіз үй бейнелі құрылысымен баурайды. Жартылай сфера пішінді нысандар дамыған елдерде кең қолданыста, әрі артықшылықтары да аз емес. Полностью отапливает зимой. Обогревает. Термос, да? Да, создает. Полметра на 2 метра. Как инженерные вопросы порешали? Абсолютно все уже. Вода, канализация. Қояндаулы инфрақұрылым мен әлеуметтік нысандардың тапшылығын сезініп отыр. Қазір мұнда 1200 орындық мектеп құрылысы қолға алынған. Жоба құны 2 миллиард теңгеге жуық. Нұрсұлтан қаласына іргелес бұл ауылда ішкі туризмге тиімді. Күніне 1000 адамды қабылдай алатын Алтын Қырғы ауыл демалыс орны сөзімізге дәйек. Өңір басшысы жоспардан тыс шағын кәсіп нысандарының жұмысымен танысты. Мысалы, Парқановтардың шеберханасында таза былғарыдан жоғары сапалы аяқ киім тігілуде. Әзірге тапсырыс бойынша еңбек етіп отырған ағайынды етікшілер кәсібін кеңейткісі келеді. Қояндыда 64 гектар аумақта 31 жер үйден құралған игілік кешені мен 52 пәтерлі жалдамалы 2 тұрғын үй құрылысы қолға алынған. Жоба инвесторы алғашқы үйді көпбалалы Үркітбай Алмастың жанұясына сыйлапты. Мынау енді сізге сыйлапты ғой? Иә. Мынау жігіттер сол рахметімізді айтайын деп. Талапкер ауылындағы мына жол құрылысына 4,5 миллиард теңге қаржы бөлініпті. 14,5 шақырым сапалы жол ауыл шеті мен нөмір 3-ші мектеп арасын жалғайды. Аталмыш мектептің жер төлесіне су жиылады. Әсіресе көктемде жерасты суларының деңгейі артып кетеді. Өңір басшысы Ермек Маржықпаев аудан әкіміне келер күзге дейін бұл мәселені түбегейлі шешуді тапсырды. Мәселені бұлай қалдыруға болмайды. Шұғыл шара қабылдаңыздар. Жертөлені қайта жобалап, күзде бұл мәселенің ізі де қалмасын. Бұл істің барысын жіті қадағалайтын боламын.
Аудан әкімі Малғаждар Таткеев ауылдардың алдағы даму жоспарына тоқталып, өзгеде әлеуметтік нысандар құрылысы және су, жол, электр желісін тарту жоспарларын баяндады. Қажымқан ауылында 300 орындық мектеп құрылысы жүріп жатыр. Нысан негізінен республикалық бюджет есебінен салынуда. Облыс әкімі Ермек Маржықпаев жергілікті атқамінерлерге өңірдегі барлық әлеуметтік нысандардың сапасын жіті бақылауды тапсырды. Шучинск қаласындағы шаңғы биатлон кешенінде ТМД мемлекеттері қатысушылары арасында дене шынықтыру және спорт саласындағы әріптестік бойынша арнайы кеңес өтуде. Екі күнге жалғасқан алқалы жиында спортты дамытудың 2021-2030 жылдарға арналған стратегиялық жоспары саланы цифрландыру мәселелері талқыланды. Жиында салалық министрліктер мен ТМД-ның атқарушы комитетінің өкілдері 2021-2030 жылдарға арналған даму стратегиясын талқылап, спорт саласын цифрландыру тетіктерін ортаға салды. Бұл кеңес ТМД мемлекеттерінің сала басшылары үшін өзара тәжірибе алмасудың дәстүрлі алаңы. Мысалы, Өзбекстан қатысушылары осы ортадан өзге елдердің халықаралық сайыстарды ұйымдастыру тәжірибесін игеруге ниетті. Бүгінгі таңда Өзбекстан 2030 жылы Азия ойындарын өткізуге өтінім беріп отыр. Осы орайда біз мұндай халықаралық жарыстарды ұйымдастырған мемлекеттердің тәжірибесін зерделеуге мүдделіміз. Мысалы, Сочидегі қысқы олимпиада ойындары, немесе Бакуде өткен ислам мемлекеттерінің спорттық додасын айтуға болады. Әрине, бұл ретте ірі спорттық нысандардың қызметіндегі ерекшеліктерді де жете тану қажет. Дене шынықтыру және спорт саласындағы мемлекеттік қолдау аясы туралы ТМД мемлекеттері министрлер кеңесі комитетінің төрағасы Серік Сәпиев баяндады. Ол жаттықтырушылардың мәртебесін арттыру, жалақысын көтеру қажеттілігін алға тартты. Бұл мәселені еліміздің педагогтың мәртебесі туралы заң жобасында қамту көзделіп отырғанын жеткізді. Қазақстанда азаматтарды салауатты өмір салтына баулуға қажетті спорт нысандарының тапшылығы сезіледі. Тұңғыш президенттің жолдауы аясында 100 дене шынықтыру кешенінің құрылысы қолға алынды. Бұл іс 2022 жылға дейін атқарылуы тиіс. Басымдық аудан орталықтары мен іргелі ауылдарға беріледі. Қазақстан спорты ортақ электронды жүйеде. Ыңғайлы, ашық, әділ. Бұдан бұлай спортшыларымыздың разрядтарын адамдар анықтамайды. Қазақстанда дене шынықтыру және спорт саласының ұлттық цифрлық платформасы жасақталды. Ол спорт нысандарының паспорттары мен спортшылар туралы деректер қорынан құралады. Жоба құрастырушылары осылайша министрлік ел аумағындағы спорт нысандарының тең таралуы мен болашағынан үміт күттірер спортшылардың облыстық деңгейде қалып қоймауына кепілдік береді. 3 миллион с чем-то спортсменов, тренер, судья. Ауылдық, аудандық, облыстық деңгейлердегі 3 миллион спортшылар мен жаттықтырушылар, төрешілер осы жүйеге енгізіледі. Мысалы, ата-ана баласын спорт мектебіне оқуға әкелерде оның барлық жетістіктерін ортақ жүйе арқылы бағалап, спортшы паспорт негізінде баланың тиісті жағдайда жаттығуын талап ете алады. Кеңес мүшелері талқылаған ТМД мемлекеттеріндегі дене шынықтыру мен спортты дамытудың 2021-2030 жылдарға арналған стратегиясының басым бағыттары спортпен шұғылдануға қажет мүмкіндіктердің ұсынылуы, ұлттық құраманың әлемдік аренадағы бәсекеге қабілеттілігі болды. Жоба бір ауыздан мақұлданды. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі өңір тұрғындарын баспанамен қамтуда басты операторға айналып отыр. Бүгінге дейін 39 мың ақмолалық банк салымшысы ретінде тіркелсе, 6 мыңға жуық отбасы қоныс тойын тойлапты. Биыл алғаш рет әскери қызметшілерге мемлекет қаржысы есебінен жеңілдетілген несие ұсынылып отыр. Осы мақсатқа Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі 2018 жылы әскери қызметшілерге арнайы мақсаттағы 70 мың есепшот ашқан екен. Тақырыпты әріптесім Ауғанбек Манарбекұлы жалғастырады. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі мемлекеттің әлеуметтік саясатын жүзеге асыруда бірегей қызмет атқарады. Мысалы, елбасы белгілеген міндеттердің бірі әскери қызметшілерге пәтер ұсыну осы қаржы ұйымының құзыретінде. Бұл мақсатқа республикалық бюджеттен 59,4 миллиард теңге бөлінді. Қомақты қаржыны игеруде облыстық филиал ел аумағында алғашқылардың бірі болып қолға алған. Бүгінде 22 әскери қызметшіге пәтер кілті табысталды. Қарқынды түрде жұмыс жүргізілу басталды. 2 мамыр мерзімінен бастап жалпы 22 азамат осы өз армандаған баспаналарына қол жеткізіп, жалпы сомасы 234 миллион теңгеге несие алып отыр. Қайрат бүгін алғаш рет жұмыстан үйге, өз үйіне қайтып келе жатыр. Дәл қазір қатал командирдің міндеті қос құлыншағын бір иіскеу. Қайрат Жанжігітұлы 11 жыл әскер сапында қызмет атқарады. Үйші Әсем екеуі 5 жыл бұрын отбасын құрыпты. Қазір Зере мен Сұлтанды тәрбиелеп отыр. Баспаналы болу олардың көптен күткен арман еді. Орал қаласында, Ақтау қаласында, қазір осы Көкшетау қаласында 55 оның әскери бөлімінде взвод сержант қызметін атқарып жүрмін.
Біз Көкшетауда осы 7-ші жыл істеп жатырмын. Әскери баспана деген программа арқылы құжаттар дайындадық. Сол арқылы. Сенбі күні көшіп келдік. Құжаттарға бір 2 жұмадай уақыт кетті. Көшет? Тұрып көшет. Қалай келеді? Зеренің қуанышы кешелі бері қойнына сияр емес. Күн бұрын бұл үйдің кішкентай ханшайымы 4-ке толды. Ойыншық пен тәттіге кенелген Зере мен мәшіне алған Султанға басты сыйлық осы баспана еді. Әлбетте, ойын балалары мұны білмейді де, ал Қайраттың көңілі сабасына түскендей. Бұдан бұлай ұлттық ұлан сардарының өз үйі, өз қорғаны бар. Жағымды жаңалық, 26 мамырдан бастап Көкшетау-Мәскеу, Көкшетау бағытындағы әуе рейс ашылды. 3000-ға жуық шақырымда орналасқан Ресей қаласына енді 3 сағатта жетіп барасыз. Жаңа рейспен әріптесім Айгүл Мырзағалиқызы танысып қайтты. Эльмира Мукушеваның ата-анасы Көкшетауда тұрады. Сондықтан осы бағыттағы әуе рейсінің ашылуын ол ұзақ күтті. Өйткені бұған дейін Мәскеуден туған жерге бірден табан тіреу мүмкін емес еді. Хочу сказать большое спасибо. Осындай рейс ұйымдастырылғанына өте қуаныштымын. Ол қалай ашылды, солай бірінші рейспен 26 мамыр күні бірден осында ұшып келдім. Мәскеуде тұратын қазақстандықтар үшін тура рейс өте ыңғайлы. 3 сағаттың ішінде келіп жетеміз. Рейсті Иркутскінің Ир Аэро әуе компаниясы жүзеге асырады. Ұшу уақыты әр жексенбі сайын таңғы сағат 7:30. 96 адамға арналған ұшақпен бүгінде орта есеппен 30-ға жуық жолаушы қатынауда. У нас суперджеты летают. Біздің ұшақ суперджет деп аталады. Биылғы жылға бұл екінші рейс. Болашақта жолаушылардың саны ұлғаяды деп ойлаймыз. Әзірге аптасына бір мәрте әуеге көтерілетін ұшақ рейсінің ұшу күндері алдағы уақытта жиілеуі мүмкін. Десе де, жаңадан ашылған әуе рейсінің жұмысы нақты қай мерзімге дейін жалғасатыны белгісіз. Брифинг барысында облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің өкілдері инновациялар кеден процестерін автоматтандыру және цифрландыру туралы жұмыстарға тоқталды. Спикерлер виртуалды қойма модулін пайдалана отырып, импортталатын тауарлардың электронды декларациясын енгізудің тиімді шарттарымен таныстырды. Бұл жұмыстардың барлығын онлайн түрде қолдану қиын болып көрінгенімен берер пайдасы мол. Импорттық тауарларды тіркеу жұмыстарын жеделдету үшін оларды барынша автоматтандыру сарапшылардың пікірінше бұл халықаралық саудаға оң әсер етеді. Облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің өкілдері ұсынған Астана бір кедендік салықтық басқару жүйесі көп функционалды және де кешенді жүйе болып табылады. Астана бір ақпараттық жүйесі енгізілгеннен кейін кедендік транзит рәсімін аяқтауға және тауарларды ішкі тұтыну үшін шығарудың кедендік рәсіміне жұмсалатын уақыт қысқартылады. Егер бұрын тауарлар уақытша сақтау қоймаларында 2 күнге дейін сақталса, қазіргі таңда тауар сақтау уақыты 1 күнге дейін азайған. Осылайша уақыттан бөлек қаржылық жағынан да бұл жүйе оң әсерін беріп отыр. 2018 жылдан бастап қаржылық бизнес 77,7 миллиард теңгені үнемдеген. Первый этап это с октября 2017 года. 2017 жылғы 1 қазаннан бастап кедендік транзит кіші жүйесі іске қосылды. 2018 жылғы 1 қаңтардан бастап экспорт кедендік рәсімі бойынша кедендік декларациялау кіші жүйесі іске қосылды. Ал 2018 жылдың сәуір айынан бастап қалған кедендік рәсімдер бойынша кедендік декларациялау кіші жүйесі іске қосылған болатын. Еске сала кетейік, ағымдағы жылдың мамыр айынан бастап тамыздың 8-де дейін еліміздің әр азаматы түбіртекті талап етіп жүлден ұтып ал акциясына қатысуға мүмкіндік алды. Брифинг барысында сондай-ақ маңызды түйткілдердің бірі ретінде кәсіпкерлерге салықтық рақымшылық мәселесі жөнінде де сөз қозғалды. Айта кету керек, аталмыш заңды жүзеге асыру ағымдағы жылдың 1 қаңтарынан бастап күшіне енген болатын. По поручению елбасы в Казахстане проводится. Елбасы тапсырмасына сәйкес, биылғы жылдың маусым айының жағдайы бойынша 29,258,500 теңге көлеміндегі үстеме өсім, 4 миллион теңгенің айыппұлы есептен шығарылды. Сонымен қатар салық төлеушілер 165 миллион теңге көлеміндегі негізгі қарызды өтеді. Бұл елде жүргізілген 4-ші салықтық рақымшылық. 2011 және 2015 жылдағы соңғы 2 кезеңінде 147 миллиард теңге қарыз есебінен шығарылған. Облыста 2-ші жыл қатарынан өткізілетін Қазақстан Республикасының үздік мемлекеттік қызметшісі байқауы ағымдағы жылдың 5-ші сәуірінде бастау алған болатын. Биылғы байқауға қатысуға 42 үміткер өтініш берген. Олардың 43% аудандық мемлекеттік органдардың өкілдері құрайды. Алғашқысынан сүрінбей өткендер әңгімелесу кезеңіне бақтарын сынады. Комиссия мүшелеріне өз жобасын ұсынғандардың бірі Жанар Айтмағанбетова. Ол облыстық мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасының бас маманы болып еңбек етеді. Оның мемлекеттік салада жүргеніне биыл 8 жыл.
Бұл байқаудың енді осы областық деңгейдегі қорытынсы бойынша республика өтеп жататын болсам, енді өз ойларымды, ұсыныстарымды республикалық деңгейде жеткізуге барынша тырысамын. Бұл жас мемлекеттік қызметшілерге үлкен ынталандыру шарасы деп ойлаймын. Жалпы енді барлық қатысушыларға сәттілік тілеймін. Байқаудың екінші кезеңінде 11 үміткер аймақтық комиссия мүшелерінің алдында дербес жоба жұмыстарын қорғап, жеке зерттеу жұмыстарын таныстырды. Басты шарт қатысушы жобасында нақты, бұрын тәжірибеде болмаған ойды ұсынуы тиіс. Қазылар алқасы өз кезегінде мемлекеттік қызметшінің бойынан адалдық, әділдік сынды қасиеттер табылуы керек дейді. Я считаю, что те молодые люди, которые приходят, менің ойымша мемлекеттік қызметке келетін жастар мемлекеттік бағдарламалар мен заңдарды жетік білумен қатар бірқатар өзге де дүниелерді игеруі тиіс, яғни олардың бойында жауапкершілік пен этика биік деңгейде болуы керек. Біз бүгін республикада облыс намысын биік деңгейде қорғайтын Ақмола облысының үздік мемлекеттік қызметшісі атағына лайықты үміткерлерді көреміз деген сенімдемін. Сонымен қатар қызықты жобалар мен презентацияларды көреміз деп ойлаймыз. Себебі біздің келешегіміз бен бүгініміз сенімді қолда екеніне сенеміз. Өйткені мемлекеттік қызметкерлерге қарап, біздің бүгініміз, өміріміз, денсаулығымыз, келешегіміз, біліміміз бен әлеуметтік саясатымыз жалпы, идеологиямыз көрініс табады. Мемлекеттік қызметші болу үлкен жауапкершілік. Сондықтан да болар, іріктеу кезеңінен өткен мамандардың өз жобаларын қорғауға тыңғылықты дайындалғандары көрініп тұр. Байқауда үздік деп танылғандар үздік мемлекеттік қызметші республикалық шарасында облыс намысын қорғайтын болады. Шахмет Құсайынов атындағы қазақ музыкалық драма театры биылғы маусымда 13-14 ғасырлардан бастап жырланып, 19-шы ғасырларда ғана қағаз бетіне түскен 20-шы ғасырдың теңдесі жоқ қаламгерлерінің бірі Ғабит Мүсіреповтің Қоз көрпеш Баян сұлу трагедиясымен аяқтады. Мәңгілік махаббат дастанына айналған қойылым көрермен көкейіне махаббаттың машақаты мен ғашықтықтың ғаламатын жеткізді. Баян дедің бе? Сен баян дедің бе шарқының? Тағы да айтшы. Тоқтамашы. Ай мен күн. Көк аспан. Жасыл дүние. Қос ғашықтың аянышты тағдырына құралған аңыз түркі тектес ұлттардың бәріне ортақ құнды жәдігер. Өнер ордасында сахналанған Ғабит Мүсіреповтің трагедиясының қоюшы режиссері Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Мұратбек Оспанов. Спектакль сөздің парқын түсінер, өнерге ынтық жанға мол рухани азық бергені сөзсіз. Себебі маусымның қорытынды қойылымына келген қонақтардың қошеметі бұған дәлел. Оқиға желісі байлығы көзін қарауытқан Қарабайдың монологынан бастау алып, Қозы мен Баянның ыстық махаббатын көре алмай, ғашықтық оты өзегін өртеген қодардың залымдық әрекеттерімен жалғасты. Әрине, баршаға тарихи аңыздан аян болған қос ғашықтың махаббат дастаны трагедиялық көрініспен шарықталып аяқталды. Қойылымды тамашалауға арнайы келген қонақтар спектакль ұжымы әртістік шеберлігімен, талғамы мен таңданысы ерек көрерменге Қозы мен Баянның кейпін шынайы жеткізе алғандығын айтады. Қазір енді айтып отырмыз ғой, елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламасының аясында үлкен жұмыстар атқарылып жатыр, халықтың санасын оятып жатырмыз. Сол халықтың санасын ояту, халықтың мынау санасына жаңағы ел жандылық, ұлт жандылықты сіңіретін осы бір өнердің бір түрінің бірі бұл театр. Театрға келіп адам үлкен рухани өзін азық алып қайтады. Театр ұжымы маусым бойына көрермен назарына Шекспирдің Ромео мен Джульеттасын, Александр Володиннің Мен сені сағындым, Рэй Кунидің Қып-қызыл ақша, Манарбек Қыдырбайдың инсценировкасынан туған Сал серілер сынды тың премьералар мен ұжым репертуарындағы алуан түрлі қоғамдық тұрмыс тіршіліктен хабар берер сахналық қойылымдарын ұсынды. Халық жүрегіне рухани азық сыйлар туындыларды тамашалауға деген көрерменнің ынта ықыласы да жоғары болғандығын айта кеткен жөн. Театрдың қоюшы режиссері Фархатбек Қанафин маусым қорытындысы және алдағы жоспар келесі маусымға біз қазіргі уақытта әлемге әйгілі адамзаттың Айтматов атанған қырғыз жазушысы Шыңғыс Айтматовтың ғасырдан да ұзақ күн шығармасы бойынша спектакльді дайындау үстіндеміз. Ол спектакльді режиссер мен дайындап жатырмын. Осы шығармасы қазақ тіліне Шерхан Мұртаза ағамыз аударған, ал инсценировкасын, пьесасын қазақтың ұлы режиссері Әзірбайжан Мәмбетов жасаған. Иә, мынау жазбаша нұсқасы Астанада және кезінде Әуезов атына театрда қойылған, бірақ шешімі мүлдем басқаша, осы заманға сай антиутопиялық драма.
Естеріңізге сала кетейік, Шахмет Хусайынов атындағы Қазақ музыкалық драма театрының ұжымы мамыр айының аяғында Башқұртстанның Уфа қаласында өткен Туғанлық атты 7-ші халықаралық түркі тілдес театрлар фестивалінде ең үздік спектакльдік хореография аталымында үздік деп танылды. Саф өнердің ордасы келесі театр маусымын қазан айында бастамақ. Өңірде жыл өткен сайын қазақ мәдениетіне, халықтың тарихына деген қызығушылық артып келе жатыр. Мұның дәлелі қоғамдық келісім сарай алаңында алғаш рет облыстық деңгейде қазақ мәдениетін паш еткен думанды той өтті. Ынтымақ пен ырыстың, достық пен татулықтың нышанына айналған Қазақстан халқы ассамблеясының ұйымдастыруымен өткен мәдени фестивальде қонақтар қазақ халқының ұлттық тарихы мен мәдениетіне арналған көрмені тамашалап, өнерпаздардың мерекелік бағдарламасына куә болды. Қазақ мәдениетінің фестивалінде қызықты көріністер қойылып, қонақтарға шашу шашылды. Қала тұрғындарына арнайы әзірленген бауырсақтан дәм татылды. Балқадиш ауылы беташар салтын көрсетсе, Абай ауылы бата беру рәсімінен көрініс қойды. Фестивальде ұлттық көріністермен қоса дәстүрлі шатырларда кітап, хас шеберлердің қолөнер туындылар көрмесі қойылып, музей экспонаттары қонақтарға рухани күш-қуат сыйлады. Сонымен қатар өңірдегі қоғамдық келісім мен жалпыұлттық бірлікті нығайту ісіне қосқан зор үлесі үшін бір топ ұжым басшылары мен белсенділер алғыс хат пен бағалы сыйлықтарға ие болды. Салтанатты жиынның марапаттау рәсімін Көкшетау қаласының әкімі Амангелді Смайылов құттықтау сөзімен ашып берді. Халқымыздың заңы да осы тіл байланды жатыр. Елбасы тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Назарбаев рухани жаңғыру және одағы жетістіктері міндеттерімізде тіл мен мәдениетті салт пен дәстүрді сақтау баршамызды басты міндетіміз екендігін айтты. Баршаңызды құдіретті тілімізбен, жарқын мәдениетімізбен мерекесін құттықтаймын. Алаңға жиналғандарға концерттік бағдарлама ұйымдастырылып, мереке аясында ұлттық спортқа аса мән берілді. Мерекені тамашалауға келген қонақтар асық ату, бес асық ойынынан сынға түсті. Бұл іс-шараның өтуі осы біздің қаладағы мекемелердің басшыларының бірлігінің арқасында. Көп ұжым бүгін басшылар солардың ұжымдары қатысып қолдап, бірліктің арқасында бұл міне осындай фестивальді өткізіп алдық. Енді халық дұрыс жақсы деп пікірін айтып отыр. Келесі жылы да жақсы өткізуге тырысатын шығармыз. Мақсатымыз сол жастарға сол мәдениетімізді ұрпақ сабасын жалғастырып, әрі қарай жалғастырсын деген ниетіміз. Көрсету бірінші және қаланың тұрғындары демалсын деп ұйымдастырдық. Бұл фестиваль әсіресе қала тұрғындарына аса қызықты болып, қазақ мәдениетіне деген сый құрметін арттыра түсті. Мен ойлаймын, бұл шараның маңызы өте зор. Өскелең ұрпақ үшін өте қажет, керек мерекелердің біреуі. Өйткені біз қазақ халқы болып отырып, қазақ мәдениетімізді, қазақ салт дәстүрімізді сақтап, жас өспірімге мұра қалдыруымыз керек. Осындай шаралар көп болса екен деп ойлаймын. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай ұлттық мәдениет күндері өңірде өмір сүріп жатқан түрлі халықтар арасындағы достықтың нығаюына ықпал етіп, түрлі ұлт өкілдерінің төл мәдениетін, дәстүрін түсінуге септігін тигізеді. Жалпы фестиваль аясында өткен барлық шаралар көрермендердің көңілінен шығып, жиналған қауым көтеріңкі көңіл күйде тарқасты. Жастар жылы жастардың өз мүмкіншіліктерін тиімді пайдалануға жол ашуда. Соңғы жылдары отандық кино өнімдерінің сапасы да, саны да артып келе жатқаны баршаға аян. Дарынды жас мамандар еліміздің кино индустриясын дамытуда шама шарқынша үлесін қосып келеді. Өңірде жас режиссер мен сценаристтің бастамасымен күннің соңғы шуағы атты қысқаметражды фильмнің түсірілімі басталды. Фильм жаздың соңына қарай көрермен назарына ұсынылмақ. Күннің соңғы шуағы ерекше атау шағын түсірілім тобы терең мағына. Бұл фильмнің режиссері мен көркемдік жетекшісінің сөзі. Жаста болса бірнеше жобалардың авторы. Бірқатар қысқаметражды кино өнімінің жетекшілері атанып жүрген Темірлан Ердәулетов пен Арнар Изабек бүгінде Өнер академиясының екінші курс студенттері. Кино саласының шыңын меже тұтқан жас дарындар бірлесіп өз қаражаттары мен идеяларын жүзеге асыруға кірісіп кеткен. Фильмнің түсірілім алаңында 12 адам жұмыс жасап жатыр. Туындымызды алдағы уақытта өткізілетін Ертіс, Байқоңыр, Ұшқын сынды кинофестивальдерге ұсынамыз. Жалпы мұндай туындылар өзімізді кино саласында шыңдай түсуге мүмкіндік береді.
Фильмде өмірдің ғажайыптығы мен тылсымдығы, қолда бар алтынның қадіріне жоғалтпай жатып жету мәселесі қозғалған. Ата-анасының баласына деген шексіз махаббаты көрермен жанын тебірентпей қоймайды. Бір ерекшелігі түсірілім тобының әр мүшесі өзінің шебер атану жолында талмай еңбектеніп жүрген студент жастар. Мұндай шағын жобалар болашақ мамандардың теориялық білімдерін практикада қолданып, оқу орнының қабырғасында жүріп білікті маман атануына таптырмас мүмкіндік туғызады. Біз кейде көреміз да. Бірақ сенбейміз. Ал кейде көрмейміз, бірақ сезбейміз. Ал өмірде көп нәрселер бар ғой, көзінің астында қалып кетіп жатқан. Маңдай көзімізбен көргеннен жүрек көзімізбен, кеуде көзімізбен көрмейміз ғой көп нәрсені. Бір-бірін бағалай білсе екен, бар нәрсені барында қадірін білсе екен, көрерменге сол нәрсені ұғындыру, сезіндіру болып табылады бұл фильмнің мақсаты. Орманды алқапта түсіріліп жатқан күннің соңғы шуағы атты фильм маусым айының аяғына қарай көрермен назарына ұсынылатын болады. Сондай ақ түсірілім тобы Еуразия ұшқын кинофестивальдерінде бақ сынамақ. Есть камера. 7-ші сахна, 6-шы кадр, 1-ші дубль. Бастадық. Я құрметті көрермендер, күнделікті өмірде көп құндылықтардың мән-мағынасын жете түсіне бермейміз. Ал режиссер осы кейіпкерлер арқылы, бұл бейнефильм арқылы көзқарақты көрерменге осы құндылықтардың мән-мағынасын ұғындырмақ. Жастар жылы талапты жастардың төл туындылары арта берсін. Бурабайда жайлау етіні саябағы жазғы маусымның ашылу салтанаты болды. Осыған орай курорт аумағында қатарынан бірнеше шара ұйымдастырылды. Олардың қатарында Қымыз Фест, Ақмола барысы турнир мен бәйге 2019 бар. Біздің түсірілім тобы олардың әрқайсына куә болып қайтты. Этносаябақтың ашылуын орайластырылған мерекелік шараға 2000-ға жуық адам қатысты. Сонымен қатар жалпы жүлде қоры 600 мың теңге болатын қазақ күресінен жарыс пен бәйге 2019 аламандар бәйгесі өтті. Қазақстан большая, самобытная. Қазақстан моралық, сабақтастық, отбасылық құндылықтары өте айқын көрінетін өзіндік мәдениетін сақтаған ел. Бұл тұрғыдан Украинаға мүлдем ұқсамайды. Себебі Украина еуропалық бағытта дамып, ұлттық қасиеттерінен алшақтап кетті. Сондықтан маған Қазақстан өте қатты ұнайды. Қазір мұнда болып жатқан дүниелердің барлығы да керемет әдемі. Әрине, біз әлі барлығын көріп үлгермедік. Дегенмен бізге көрсетіліп жатқан қонақжайлылық бейжай қалдырмай, бізді шабыттандыра түсуде. Сіздердің қышқыл сүт өнімдеріңізді Украина асханасынан кездестірмейсің. Бұл ерекше өнім, әсіресе бауырсақпен керемет үйлеседі. Қазақстанда тек табиғи өнімдер кездестіресің. О, маған қымыз ұнайды. Алматы Бурабай ұнайды. Қазақстанды жақсы көремін. Бұл Шабденовтар отбасы. 2012 жылы олар ұлының құрметіне аталған әділ өздерінің шағын шаруа қожалығын құрды. 2012 жылы бәрі енді ғана басталып жатқанда әділдің анасының қолымен 10 биені сауып қымыз жасағаны есінде. Бұл уақытта ол әкесімен бірге Қазақстанның түкпір-түкпірін аралап, ең үздік шеберлердің ұлттық сусынын сынақтан өткізген. Осылайша қымыз дайындаудың өз әдістері пайда болған. Бүгінде олардың өнімі Ақмола облысынан тыс жерлерде де танымалдылыққа ие. Және бұл олардың Қымыз Фест фестиваліне алғаш қатысулары емес. Самый главный и самый такой, можно сказать, секрет. Дәмі тілі үйірер қымыздың ең басты құпиясы шын мәнінде бүкіл әлемге танымал, яғни дайындау кезінде бар жан тәніңмен, махаббатпен істесең болғаны. Алайда біздің қымыздың басқалардан артықшылығы ол әрдайым таза. Мысалы, қымыздың құрамында қазығарта немесе бал түрінде қоспалар кездескен күннің өзінде біз оны әрдайым тазалап, сүзгіден өткіземіз. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жүлдесі үшін қазақ күресінен өтетін республикалық жарысына осы жолы 26 үміткер қатысты. Атан жілікті алып күш иелерінің салмақтары 90 келден жоғары болды. Бұл бәсекенің тартысты өтуінің кепілі іспетті. Табиғаты әсем, көгілдір таулары мен ну орманы жайқалған Бурабай баурайында міне Ақмола барысы турнир өтуде. Бұл жауапты жарысқа өңіріміздің 15 ауданынан және 3 қаласынан үміткерлер қатысты. Негізінен аталмыш жарыстың үлкен биік дәрежеде өтуіне облыс әкімдігі және спорт саласының өкілдері өздерінің зор үлестерін қосты. Ақмола барысының ашылу салтанатында алып күш иелері, апай-төс жігіттерді облыс әкімінің орынбасары
Өмір Қазақ күресі федерациясының құрметті төрағасы Асқар Мұратұлы құттықтап, мықтыларға жеңіс тіледі. Мұнан соң жеребе тартылып, алғашқы жұп сахна төріндегі бозбелеңге шықты. Осынау жауапты шарысқа маңдай тер төгіп дайындалған үміткерлердің осалы жүреді. Әсіресе Целиноград, Ерейментау аудандарынан келген балуандардың алғашқы белдесулерінде жеңіске деген жігері сезіліп тұрды. Қазақстан Республикасына еңбегі сіңген жаттықтырушы Нұрлан Мәуленұлының шәкірттері қарсылас шыдатпады. Көкшетау қаласы мен Шортанды ауданының өкілдері де бозбелеңде жасындай жарақады. Күш атасын танымас дегендей қарсыласының салмағының ауыр екендігіне қарамастан Целиноград ауданының спортшысы Бекбол Нұрманұлы әріптестерін қапы қалдырды. Финалда ол жерлесі Сұлтан Жәнібекті жеңіп, ақмола барысы атанды. Бесіктен белі шықпай жатып балуандық өнерге баулыған ұлының осынау жетістігіне бапкері әрі әкесі қуанышты әрине. Жылдан жылда мынандай деңгей өсіп келе жатқаны көрініп тұр. Енді Құдайға шүкір ақмола барысын ұтып алдық. Қасиетті ораза айында Алла қабыл көрген шығар. Қасиетті Рамазан айының соңғы күндері өтіп жатқан осынау жарыстың тыңғылықтай дайындықта келдік. Үмітімізді ақтап, Целиноград облысының ауданының намысын қорғап, әкеміздің үйреткенін жаңа бізге білген кішкентай кезімізден терге сіңіріп етімізге үйретіп келген соның бәрін ақыл кеңесін тыңдап, міне темір тұлпарды бүгін қанжығамызға майлап отырық. Міне менің алғашқы тұлпарым, жаңа соңғы емес деген үміттемін. Енді осы қарқынмен Қазақстан барысында Ақмола облысында медаль әкелсем, белбеу әкелсем деген үлкен сенімім бар. Тартысты өткен белдесулер барысында екінші орынды Целиноград ауданының спортшысы Жәнібек Сұлтан, үшінші орынды Ерейментау ауданынан келген балуан Ербол Нұрланұлы еншіледі. Жалпы биылғы ақмола барысы аймағымызда қазақ күресінің қанатын кеңге жайып келе жатқандығын аңғартты. Өңірдің өзекті деген ақпараттың жеті күннің жілікті жаңалығын жеткізді. Жаңапты жағымды жаңалықтарға толы болғай. Эфирде келесі жүздескен шағай.